Қайырлы таң, ал боязық бітті, оязық жаттығуға қош келдіңіздер. Күнделікті мен сіздермен осы марафон бастап едім. Таңғы эфирлерімде өзіме көмектескен кезінде өзіме көп. Мен AirPods-ымды қайда қойдым екен. Дауысым жақсы естіліп тұр ма? Айта қойыңыздаршы, себебі мен. Арай Гүл ханым, саламатсыз ба? Менің сетевойдың гүлі. Қандай компанияңыздың аты? Райгүл ханымды өзі жақсы көремін, позитивті. Менің Атырауда Рая апам бар, тоже осы Рая деген кісілер мені жақсы көреді, деймін. Психолог Рая апам. Өте сондай позитивті. Одан кейін осы Рая апам бар. Сондай керемет кісілер. Обожаю ғой, обожаю. Мен кішкене шаршаңқырап отырым, кеше Айгүл Газизовна деген өзімнің бір сүйікті апайымның қызын ұзатып едім. Сұрағаннан кейін түнде кеш келдім. Одан кейін білесіз ғой, жатпайсың инстаграм шығып. Global trend. Обожаю. Өзін-өзі саған кісі. Простой повардан. Менде прямой эфирі бар. Өзін-өзі сондай звезда жасаған. Global trend-тің гүлі. Ал даусым жақсы естіліп тұрған секілді, ондай болса серотониндарды кеттік. Ал аффирмация құралайдан серотонин туралы оқыңыздар, себебі серотонинді көтеретін бірден-бір дүние ол аффирмация. Сондықтан мен аффирмацияны көп айтамын, себебі мен гормондарды түсініп алғам. Неге адамның бойында ондай гормондар жоқ болған кезде не болады екен? Мен сіздерге ана жолы дофамин туралы айтқам. Бұл бақыт гормоны. Дофаминді неге мен сіздерге түсіндірдім, сол кезде айтуға ұмытып кеттім. Мен ана бақыт дұғасын оқыңыздар, бақытты болу үшін дұға оқыңыздар, тілек тілеңіздер деймін. Батаны айтқан болатынмын, мен дофаминді айтқанда. Батаның, тілектің дұға оқыған кездегі полностью адамды сканировать еткен кезде, адамға мынандай жаңағы тонометрларды қойған кезде, адам батаның состояниесінде, адамның бойында өзінен өзі дофамин түзіледі екен. Сол үшін мен сіздерге бақытты болу үшін бақыт дұғасын оқыңыздар деймін. Жаңағындай күйеуіңді ренжіп, қызғанып, жұмысыңды переживать етіп, анадам келе ма менің компанияма, жұмыс істей ма, істемей ма, ертең ақшам бола ма, оны өйтіп страдать еткенше, одан да ал енді бисмилля рахман рахим аятул курсиіңді бір 20 рет 30 рет оқып тастасаң бітті. Өзің қанша рет оқисың, сонша рет оқы. Менің осы ошибкам 40 рет 30 рет деймін да, сосын бітті. Бәтима неше түрлі нумерологтар абжаттар мені бычытын шығарады ішіңізден. Маған мысалы 40 рет ұнайды. Өзім 40 рет автоматом білемін, что оқитынымды, иә, уже жаттап алғам. Мына қолым 15, мына қолым 15 и тағы 10 оқимын, сонда 40 болады. Самолетте отырамын ба, машинада отырамын ба, Аллаху ля иляха илляху аль-хайрул кайюм ля тахузуху синату ва ля наум. Аятул курсиді оқи беремін, оқи беремін, оқи беремін, оқи беремін. Бір кезде қарасам, уже көзге көрінбейді ол. Сенің дофаминің бөлініп жатқан секілді. Мысалы, әйелдердің айлық нелері келеді ғой, сен байқамайсың ғой, келіп жатыр ма, кетіп жатыр ма, иә. Немесе сен оған айтпайсың ғой, кеме мен деген Дубайға кетіп бара жатыр едім, теңізге түсетін едім деген секілді. Ол автоматты түрде адамның бойынан организмда өз бөлініп кеткен дүние. Сондықтан біз оған тек қана өзіміздің көңіл күйімізбен, таңдауымызбен ғана әсер ете аламыз. Маған бір келін жазып қойыпты, неше түрлі кекс, секс, эротика бірдеңке сөздеріңді айтпаш, атам екеуміз таңертең шай ішіп отырып көреміз, жерге кіріп кетейін деймін сенің сөздеріңнен. Миға шоковая терапия керек. Негізі мен өзім лекция оқыған кезде, басқа лекторларды тыңдаған кезде вау деп мынандай айқайлайтын, күш беретін, миға шок беретін лекторларды тыңдаған жақсы көремін. Себебі жақсы сөзді тыңдау өте қиын. Кішкентай 5 жасар балаға қазір Абайдың, жаңағы Обырайдың кел балалар оқырты жаттатшы, 3 күн жаттатасың. Ал енді көшеге шығып бір боғауыз сөзді үйретіп қойсаңшы, еп башым айтып бірдеңе бірдеңе бірдеңе, уже бала деген автомат түрде үйренеді. Жаман нәрсе адамға тез кіреді. Ал енді жақсы нәрсені егу, помидорды өсіру өте қиын. Арам шөп өсе береді. Сол секілді мына вау, вау деген бір арасындағы бір жаман сөздер кетіп қалған нәрселердің барлығы ол адамның миында ұйықтап бітіп, ана мен қазір күшті болып бір этика, эстетика мен сіздерге бүйтіп сабақ өтейінші, уже 3-ші минуттан кейін аузыңыз қойса ұйықтап жатасыз, иә. Ұйықтатпау керек. Мына жақсы нәрсе кіріп кету үшін сондай сөздер болу керек. Баяғыда менің бір командама бір қыз келді да, мен сізді инстаграмда сондай жақсы көремін, вообще күштісіз, ғажапсыз, оу деп, я хочу с вами работать, сіздің қасыңызда жүремін деп келді. Сөйтіп бір екі семинардан кейін ана әбден бір айқайдың үстіне түсіп қалып, мен жаңағындай қырқып кеткен бір заман болып қалды. Бірдеңке әйтеуір косяк болды, сосын мен ұрысып жатырмын ғой, сөйтсем маған хат жазып жіберіпті жаңағы. Апай, Құралай ханым, мен сіздің осындай жаңағы сайқализм, неме дейді, ужас,
кейінгі кезде менің атыма неше түрлі сөздер естілген кезде өзім күлкім келеді. Сондай мінезіңіз бар екенін білмеппін. Мен сізді әппақ періште деп жүрсем, сіз сондай оказывается осындай адам екенсіз ғой. Сізде де ашу бар екен ғой. Сізде де жанмау деймін да, мен адаммын ғой. И вообще, жақсы адамдар өліп қалады. Менің әкем 42 жасында өліп қалған. Әйбет, қазір елдің бәрі айтады. Мә, сенің әкеңе жететін адам жоқ болған деп. Так что өлмеу үшін мына сайқализм болу керек адамда. Потому что таптап тұрып үстіңнен өтіп кетеді ғой. Арасында деген хайт деп қоқ қоймасаң, е? Сондықтан, арасында сөздер кетіп қалып жатады, жаңағындай. Біреу жазады, албастушка деген сөзіңді айтпа, ана сөзіңді айтпа, мына сөзіңді айтпа, в общем, білмеймін. Боянайын десем, күйеуімнен қорқам, боянбайын десем, тоқалдан қорқам деп баяғыда бір бәйбіше жылап отырды. Тура сол мен болдым қазір. Сөйлейін десем бірдеңкені. Ал серотонин это мотивирующий. Мына мотивация, вау, вау, вау деген жаңағы, ал кеттік, ал шаптық, ал таңертең тұрдық, үйді жинадық. Мына адамның күш беретін адамға бұл серотонин. Дофамин бақыт, бақыт состояниесі, мынандай блаженный, андай ашуланып тұрған кезде бір сондай бір жеңілдік сыйласа, ал серотонин ай-хай жаңағы менде серотониндер ұрып тұрады постоянно, иә, себебі өзім осының мен сіздерге әне айттым ғой, гормондарды тексеріп алсаңыз, адамның өзінің бойындағы, организмдағы дүниелерді тексеріп алсаңыздар, өмір сүру жеңіл болады. Ал енді дофамин, серотонин, жаңағы бұл жақсы бақыттың, қуаныштың гормондары, эндорфин, жаңағы окситоцин, иә, бұл еркектің тестостеронын көтереді. Ал тестостерон деген білесіздер ғой не екенін? Ол деген вау, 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 в общем. Оны айтсам тағы жаңа чай ішіп отқан, атасымен чай ішіп отқан келін ренжіп қалады. Ондайды айтпайын енді. Ондайды жабық сабақтарда өзіміз кіріп алып, қыздар, иә, бүйтіп айтамыз. Енді серотонинның ең бірінші түзілетін нәрсесі, оны қайдан аламыз дейміз, серотонин ұйқы мен тамақтан түзіледі. Дұрыс ұйықтағанда, дұрыс тамақтанғанда. Мына диета ұстап жүргендер неге бүйтіп жын ұстап жүреді. Себебі серотонин жоқ. Жақсы тамақ ішкен кезде, адам ана кайфовать етіп тамақ ішкен кезде. Сондықтан, мына серотонинді егер де басқа нәрселерден, мен мына эфирім немене болып жатыр, что-то өшіп жанып жатыр менде экраным. Сіздерде дұрыс естіліп тұр ма? Қатып жатқан жоқ па? Мен бөлісіп отырмын мына жерде. Комментарийді қостым, жаза қойыңыздар. Егер де серотонинді өзіңнің ішіңнен түзбесең, автоматты түрде көңіл күйіңмен қазір мен енді мына целый папканы сіздерге айтайын деп жатырмын, онда тек қана тамақтан алатын боласың, тек қана тамақпен жаңағындай ұйқыдан алатын боласың. Біздің қазіргі заманның дауыс естіліп тұр ғой, а дұрыс, қазіргі заманның замандастарым менің жетісіп ұйықтамаймыз да, иә, кешке ұйқың кеп сағат бір тоғыздың кезінде жатады адамдар, содан кейін түнгі сағат 2-3-ке дейін телефон шұқиды. Өзінен өзі көзі ашып атса да, беті ашып атса да, елдің бәрінің ана жақта кім өсек айтып жатыр, мына жақта кім нетіп жатыр қарап отырамыз, иә, өсектен кайф аламыз, андай жамандықтан кайф алып үйреніп алғанбыз. Сондықтан өздеріңізді мына жақсылықтың гормонына, дұрыс гормондарға өздеріңіз тәрбиелеңіздер. Ал енді серотонин ол нейромедиатор, ол негізі гормон емес, нейромедиатор. Осы жерде қазір нейробиологтар отырса, маған ұрсып жіберу мүмкін, сондықтан дұрыс қылып айтайын, иә. Зависит от режима питания и от режима сна. Егер де бұның бәрін енді бүкіл әлем айтып жатыр, әсіресе маған режим питания, режим сна дегенді үйреткен Марина Таргакова, Тарсунов, Хакимов, мына ведалардың ілімдерін насихаттаушы кісілерден мен соны үйрендім. Ерте жатуды және ерте тұруды. Мысалы, кешке сағат 11-ге дейін ұйықтап қалсаң, және таңертең 6-ға дейін оянсаң, негізі әйел адамдар, балалы адамдарға өте қатты ерте тұрудың қажет жоқ. Мен негізі бала босанып жүрген кезде, жаңағы беременный то кормящий кезінде, Тарсуновтың бір сөзі маған қатты ұнаған, баяғыда семинарына барғанда, женщина должна быть расслабленной, и әйелдің үйде ұйқысы қану керек дейді. Ұйқысы қанбаған әйел вообще қырқ кетеді. Сондықтан әйелдің ұйқысы қану керек, иә. Нағыз ұйқыңыз қанып, өзіңіздің бір режиміңізді реттеп алған кезде ғана жаттығуға, өмірге, баланы тәрбиелеуге күшіңіз болады. Ол деген түнгі сағат 2-де жатып, таңертең мен сағат 7-де тұрып не жаса деп айтқан жоқпын. Кәдімгідей 8 сағат, 7 сағат, 9 сағат өзіңіздің бір режиміңізге қарай ұйықтап үйреніңіз, және мына режимді дегенді жаттықтыру керек. Ең бірінші ауылда отырған кезде жаңағы Тарсуновты тыңдаймын, Шамиль Аляутдиновтың семинарына барамын. Шамиль Аляутдинов менің күйеуіммен түйдей құрдас 74-ші жылы. Сонда ең бірінші Алматыға барған семинарымда мен көрдім де таң қалғам. 25-тегі, 28-тегі жігіт сияқты болған.
сол кезде ол бір 2011-де ма 12-де ма бір 30 қаншада болды 40-та болып қалды жап жас болған сол кезде бәрі сұрақ қойып қалай деген кезде ол айтқан режим питания и режим сна деп сонда мына даже бар ғой адам ерте сағат 9:30 10 сондай кезде ұйықтаған кезде адамның обмен веществ мына зат алмасу процесін реттейтін денедегі процесс жүреді де адам арықтайды да біздің семіздігіміздің толып кетуіміздің себебі де ол жаңағындай ұйқының дұрыс болмауы кеш жатудың себебінен иә негізі енді ожирениенің маған кеше ғана бір қыз жазып еді айта салайыншы осы жерде ожирениенің психосоматикасы өте көп иә мына қарын шығуы мына қарын бел мына жердің әйелдердің мынаның бәрі жармасуы бұл негізгі вообще причина по себе знаю мен енді сіздер де мен секілді қазақтың әйелі ол күйеуге деген обида күйеуге сенімсіздік иә өзіңе өзің қарныңа жинап аласың себебі ертең күйеуің ақша таппай қалуы мүмкін балалар аш қалып қалуы мүмкін психологически жаңағы қарныңа жинап аласың мен запас жинап алуым керек ертең мына сүмелек күйеуден түк пайда жоқ мына ертең мені аш қалдырады деген секілді адам бессознательно қарына жинайды мына жерде галифе мына санның жоғарғы жақтары обида на маму мына жеріңіз фук етіп өшіп кетсе значит мамам деген менің андай мамам деген мындай деп маманы кешіре алмай жүру негізі мама деген это святое вообще мама дегенге вообще сөз айтпау керек мейлі алқаш болсын құлап жатсын бомж болсын она для тебя святая өсуің өнің бақытты болуың тек қана мамаға байланысты кішкене былай төмен қарай санның аяқтың борсықтай біткен аяқтары семіріп кетсе это уже обида на папу иә сондықтан осыны мына егер де мына иық қол семіру деген бұның барлығы жаңағындай чапаев қыздар болады ғой мынандай мұртты қайырып тастап ана бәрін қырып жойып контрольда дышать по моей команде еркек болып кеткен ер қыздар да мынандай мына жерлерінің бәрі бүйтіп өсіп кетеді иә сондықтан семірмейміз арықтаймыз ал енді серотонин енді мына диетадағылардың депрессия болатын себебі серотонин бөлінбейді адам дұрыс жаңағы постоянно жаңағы гречкада отырып қарны ашып тәтті тамақ жей алмай сондай болған кезде адамда не істейді адамда жаңағыдай депрессия болады негізі біздің қазір мына рецепт не дейді ана вкусовой рецепторларымыз өте бір не болып кеткен жаңағы KFC түрлі тәтті тамақтар варениенің түрі кәмпиттің түрі тамақтың түрі негізі адамдар айтып жатады ғой жаңағы баяғының алмасы шырын еді дәмді еді деп иә себебі сен баяғыда нарынқолда алманы мен мысалы новый годта жазда бір рет жеуіміз мүмкін мандаринді шынымен енді апельсинді новый годта мындай подаркаға салып береді біздің мына аузымыз вкусовой рецепторларымыз дәм сезу рецепторларымыз оны жылына бір рет жеген кезде кайфовать етіп жейді иә мысалы бір қызық сондай бір өзіңе аңсаған тамағыңды жесең өте қатты сен кайф аласың иә сондықтан мына бұдан да мен жаңағы ведалардың ініменен үйрендім аскетизм деген біз ораза ұстаймыз ғой сол кезде оразада кешке қарай қара судың дәмін ай дейміз ғой тура сол секілді мына өзіңді өзің тыйып үйренсең ақырындап ораза ұстаған секілді жаңағыдай дәмді тамақтардан оның бәрін табиғат жаратушы өмірдің дәмінен береді егер де өзіңнің тамағыңды тоқтата алсаң оны мәшһүр жүсіптің өзі де алып кеткен иә адамның ең мықты жауы ол иегінің астында деп өзінің тамағы құлқыны деп иә сол құлқыныңды құртсаң ақырындап ақырындап күнде емес бір күнде гречкаға отыра қалып деп отырудың қажеті жоқ жылап еңіреп серотонинің жоқ күйеуіңнен барып серотонин алып иә сондықтан ақырындап ақырындап реттелуіміз керек дұрысталуымыз керек ең тәтті нәрсенің бәрі адамды өлтіреді ғой бұл әлемде ең бір қызығы сол жақсылықтың жаңағы бір тамақ жей қояйын десең бір ұйықтай қояйын десең уже оның бәрі адамның жаңағы ары қарай тек қана өшуіне оның бір организмінің құлдырауына сондайға алып келеді енді міне серотонин жоқ болса қайтеміз жазып алыңыздар көңілсіздік иә грусть печаль мәнсіз өмір өмірдің мәнін екенін түсінбейсің сен вообще не үшін өмір сүріп жүргенін түсінбейсің не керек екенін саған түсінбейсің мәнсіз вообще түк жоқ ештеңкеге себебі жаңағындай көңілсіздік иә мына көңілсіздің шай берген құрсын деп пе еді баяғыда бір мақала айтушы еді ұмытып қалдым сондай секілді көңілсіз баладан мынандай бала туылады әйелден мынандай бала туылады деп қазақта бір өте қатты ауыр нелер бар сондықтан ең бір
адамның өмірінің мәнін жоғалтып жіберетін нәрсе ол көңілсіздік, ал оның түбі адамның бойындағы сол серотонин екен. Енді әлсіздік, денедегі әлсіздік, жаңағындай ештеңкеге құлшының болмай, үйіңді жинамау, төсегің түске дейін шашылып жату, қолыңды көтер алмау, бір жаққа бара алмау деген секілді. Сосын серотонинның тағы бір нәрсесі самокритика. Біздің қазақтың қыздары, бұл қырғыздарда да сондай, өзбектерде де, сіздерде сондай, осы Орта Азияны білмеймін, андай бір Восточный дейді ғой, бір мына Орта Азияның қыздарының көбісінде самокритика. Біздің ішімізде бір үлкен прокурор отыр, соттап. Бүйтіп, бізді айдалада біреудің соттаудың қажеті жоқ. Біз өзімізді өзіміз жеп өлтіретін адамдармыз. Иә? Мен ана бүйтпедім. Мен баяғыда 58-дегі апай айтады да, мен күйеуге баяғыда дұрыс тимедім, мені біреу зорлап кетті, содан мен 40 жыл болды күйеуіммен сөз естимін. Мама дорогая деймін да, ана күйеуіңіз де оңбаған екен, сіз де оңбаған екеніңіз. 40 жыл өміріңді жаңағы қыз болып күйеуге тимедім деген страданиемен өмір сүру енді мен үшін өте қиын. Оны баяғыда уже шешіп тастауға болатын, уже бір-біріңді кешіріп болды, уже все болар, болды, бояуы сіңді, енді өмір сүрейікші деген өмір жоқ. Соны дейді сіздің сабақтарыңыздан күш алып, дейді күйеуіме соны айта алып, дейді мен деген жаңағыдай ешқандай ештеңке бүлдірген жоқпын, меня просто там изнасиловали деген сөзді сіздің сабағыңыздан кейін айттым дейді да, 58-ге келіп. Сонда 18-де күйеуге тиген адам 40 жыл жаңағы күйеуінен таяқ жеп страдать етіп, что ана там жаман әйел, бірдеңке әйел, неше түрлі естіп жүрген сондай апаның хатын оқыдым мен. Енді неше түрлі хаттар оқимын, но ол осы менің жүрегіме қатты тиді. Уже айта алатындай, өзіңді жаңағындай ақтай алатындай адвокатты ояту керек іштегі. Енді бас шығып, көзін етіп, адам өліп жатқан жоқ. Сіз бірдеңкені өлтіріп тастап, немесе жаңағы күйеуге 40 жыл страдать ететіндей, 40 жыл содан жаңағы сен жәләпсің, сен бірдеңкесің деген сөз еститіндей не көрінді енді. Дәр сондай болсаң да уже бол енді. Жасым 50-ге келді, жаным-ау. Кішкене өздеріңізге, сондықтан ішіңіздегі прокурорды кішкене аузын басу керек. Бұл мына серотониндар жоқ болған кезде сол прокурор өсіп кетеді, самокритика, самобичевание дейді бұны жаңағы психологияда. Самооценка вообще ноль болады. Серотонин жоқ болса, самооценка деген ана ниже плинтуса, адам деген уже өзін, мен деген вообще никто, ничто. Мен сіздерге бір күшті секрет айтайын ба? Дәл қазір сіздің көзіңізге қарап отырып айтқым келетіні, сіз өте күшті адамсыз. Өте мықты адамсыз. Просто так адам таңғы сағат 8-де, 9-да тұрып алып, осындай жақсы лекциялар тыңдамайды. Сіздің ішіңіздегі қасиет, сіздің ішіңіздегі мықтылық, сіздің ішіңіздегі күш осы әңгімені тыңдатқызып отыр. Кеше маған Шамиль Алеутиновпен эфирдің аяқ жағында бір кісі жазып қойыпты. Баяғыда сен семинарда айтқансың, Шамиль деген басқа ұлт, татар кісі, ол экономияны үнемді жақсы көреді, ал біздің қазақ широкая душа деп, иә? Иә, ондайды айтқан. Мен кеше соны эфирде айтқым келген болатын. 2017 жылы Астанада, 2016-та ғой деймін, жалғыз өзім семинарға шығып келдім Шамиль Алеутиновтың. Ол кезде Алматыда тұратынбыз, Талғат жұмыстармен қалып қалып, мен Шамиль Алеутиновтың семинарына келдім. Сөйтіп семинарда көп нәрселерді жазып отырдық, финансовый бір нелер туралы болды, акциялар, инвестициялар туралы. Сол кезде ол кісі айтты, менің әйелім баяғы 20 жылдық бір шубасын киіп жүр деген секілді, иә, экономить ету керек, адам инвестировать ету керек деген секілді нәрсе. Менің жаңағы Қошмамбет миым оны вообще принимать еткен жоқ. Сол кезде мен айттым, мынау деген вообще әйелін бүйтіп бүгіп жығып отырғызып қойған адам, бұл деген жаңағы татар ұлтынан, бұл деген бізге болмайды екен, қой мынаны Талғат тыңдамасын. Мен деген бір жылда, жаңағы 20 жылда бір шубамен жүрмеймін деп ұшып кеттім қайттан, содан кейін тыңдамай қойдым. Тағы бір Алматыға 18-ші жылы, 19-ші жылы астынан кейінде Талғатқа айттым, қойшы ол вообще өзімен өзі бір эконом дегеннен басқа не айтады деп. Талғатты басқа жаңағы Брайан Трейсиға, Джек Маканиға бір жақтарға сүйрелеп, басқа бір нелерді оқытқызып сөйтіп, енді әйел деген жаңағы мойын дейді ғой, басқаға бұрылғысы келіп, тыңдағысы келіп тұрса бұрып жібересің ғой дейді. Сөйткен ғой, сөйтіп не болды? Карантин келді. Карантин келді, бүкіл бизнестарымыз тоқтады, күйеуім вообще басын былай ұстады, быт-шыт үйдеміз бәріміз, ананы істесек те тоқтап жатыр, мынаны істесек те тоқтап жатыр. Өзіміздің расточительный, ана Шамиль Алеутинов айтқан эфирде айтты ғой, қазақтарына той томалақ показуха, жаңағы бір жылда үш шуба киген құралай Шамиль қайдет дедік қой, қайдет ана. Сөйтіп жаңағы трехдневный, пятидневный, двухдневный Шамиль ол кезде онлайн сабақтарға алып бастады, соған бұрылдық та оқыдық. Карантин бойы жатып екеуміз екі жақта, сосын абсурдать етеміз, ойбай біз деген ананы дұрыс істемептік. Біздің дарақылығымыз, біздің показухамыз, біздің панты қазақтың жаңағы, ай менің қатыным деген, үш шуба алып бердім деген жаңағы. Тәкең
жаңағы шамильді оқыды, иә. Сондықтан осында эфирде айтайын деп ойлаған болатынмын. Енді самооценка 0 болады, грусть, печаль, көңілсіздік, мәнсіз өмір, әлсіздік, перфекционизм, өзің-өзің сенімсіздік, жаңағыдай біреуден критика күту. Ең бір біздің жаман неміз критика күтіп отырамыз. Тамақ пісірсек те, енеміз қазір бізді критиковать етіп жіберер ме екен? Мына жеріміз дұрыс емес дейді ме екен? Ана жеріміз дұрыс емес дейді ме екен? Күйеуімізге ұнамай қаламыз ба екен? Біз критиканы күтіп отырамыз. Мен Мадоннаның бір интервьюін оқыдым да, тыңдадым да бір журналистпен. Сонда Мадонна айтады: Америкада 240 миллион адам бар дейді. Енді примерно 250-240 миллион адам бар. Соның дейді 1 миллионы менің фанаттарым дейді, менің өнеріме табынатын, менің әндерімді тыңдайтын адамдар. 239 миллион адам мені тыңдамайды, мені еще тыңдамақ тұрмақ жамандайды, мен туралы наркоманка, өсекші, жүргіш, кеуден кеуге тигіш неше түрін айтады дейді, бірақ мен өз өнерімді сол миллиондарыма сыйлайын дейді. Мен таңертең оянғанда сол миллионым үшін оянамын дейді. Мен өзімнің талантымды ән шығарған кезде, мен өзімнің бір қандай да бір өмірімді сол миллиондарға арнайым дейді. Ана 239 миллион емес, мына 1 миллионыма. Бүкіл Америкада мені 1 миллион адам жақсы көреді, мен сол 1 миллион адамға дискімді сатып, жаңағы музыкальный нелердің бірінші орында тұратыным сол 1 миллионның арқасында дейді. Мен де Қазақстанда 19 миллион адам бар, соның 1 миллион 200 мыңы мен оқиды. Қалған 18-17 миллион 800 мың мені оқымауы мүмкін, мені жамандауы мүмкін, өсектеуі мүмкін. Таңертең мені оятатын осы 1 миллион 200 мың адам. Сондықтан сізде өзіңіздің негативті жамандық, самокритика, фильтрім не өкіт, өзіңіздің бір жаман тұстарыңызды ойлай берсеңіз, Мадонна секілді жұлдыз болмайсыз. Құралай секілді жұлдыз болмайсыз. Егер де мен сол бұрын ауылда отырған кезде Мадоннаны сол кезде оқыған, білсем, мені анау жамандайды, мына көршім жамандайды, анау мені дұрыс емес деп айтады, мынау мені бірдеңке деп айтады. Егер де мен сол кезде соларға зацикливаться етсем, фокус, внимание, көңілімді соларға аударсам, мен деген әлі сол баяғы отырар едім. Сол батпағымда, сол кредитімде, сол қарызымда отырар едім. Ал мен өзімнің көңілімді, фокус, внимание, өзімнің жақсы жақтарыма аударғаннан кейін менде осындай успех болып жатыр. Өзіңіздің көңіліңізді, өміріңізді тек жақсы жаққа аударыңыз. Біз керісінше самокритика, біреуден критиканы күтіп отырамыз. Анау мен туралы не айтады екен, мынау мен туралы не айтады екен. Менің успехімнің, менің жетістігімнің, менің жаңағы талантымды, менің қасиетімді таңертең оятатын миллион адам. Мен сіздер үшін жұмыс істеймін. Ана қалған 17 миллион емес, олар не айтса да я им разрешаю. Рұқсат еттім. Мен туралы ойларыңызды айта бересіздер ме? Алтын уақыттарыңызды өмірдегі, қазіргі әлемдегі мен үшін, білмеймін басқаларды білмеймін, мен үшін ең бағалы нәрсе ол уақыт. Уақыт деген зу өте қалады қыздар. Мен өзім қазір мен 43-ке келген әйелмін ғой. Қазір сол балаларымның неге мен күні бойы пост салып, бұрынғыдай бір нетпеймін. Маған балаларымның кететін уақыты, мен ғана қазір басыма тиді. Бір қызым Парижға кетті, уже міне 4 жыл, 5 жыл болды. Бір қызым Америкаға кетті. Шу ете қалады. Ертең мен өкінетін боламын осы балалармен уақытымды өткізбегеніме. Сондықтан мен қазір алтын уақытымды қаяқтағы бір өзіме ұнамайтын адамдарға общем қарамаймын. И сіз де сөйтіңіз. Сізді жетістікке жеткізетін, сізді өсіретін нәрсе ол сіздің жаңағы өзіңіздің ұнайтын тұстарыңыз, ұнайтын нәрсеңіз, ұнайтын нәрсеге көңілді фокус внимание жіберу керек, иә? Соған аудару керек. Енді егер де серотонин сізде күшті болса, здоровый пофигизм. Ана. Здоровый пофигизм деген ол вообще күл болсаң бүл бол деген сияқты емес, просто здоровый пофигизм. Иә? Ешкімнің өміріне араласып кетпеу. Менің інімнің жидесін ана келінім жумайды екен деп барып келінмен алысудың қажеті жоқ. Сол мына алыспайтын адам это здоровый пофигизм. Немесе жаңағы мамам менің папамның дұрыс тамағын бермейді, немесе папам мамама ұрсады. Ана басқа біреулердің адамдарын это их выбор. Олардың таңдауы, сен ештеңке істей алмайсың. Екінші, ішкі мықтылығың, ішкі дінің мықтылығы. Иә? Осының барлығы адамның серотониндар толып тұрған кезінде болады. Ал енді осы серотониндар түсіндік, оны енді қалай көтереміз? Ең бірінші маған көмектескен нәрсе, білмеймін басқаларға, мүмкін ана 19 миллионға ол вообще шик болуы мүмкін, иә? Аффирмация.
аффирмация адамның бойындағы серотонинді көтереді. Бағанағы дұғалар, тілек тілеу, Аллаға үміт арту, надежда, үміт пен сенім дофаминді көтерсе, ал серотонинді мына тіл, адамның сөзі, аузынан шыққан сөзі көтереді. Иә? Бәрі жақсы. Бұдан да керемет болады. Люблю, благодарю. Адамның серотониндарын көтереді. Угу. Болса бопты да деген. Болса бопты да, болса боламыз да. Енді қайтеміз енді деген секілді. Содан кейін серотонинді көтеретін жан, самооценканы көтеретін нәрселер ғой. Бұл негізі адам дұрыс жолға түскен кезде серотонин көтеріледі. Мысалы, намаз оқыған кезде, өзінің бір жаман мінезін түсініп, өзін өзі дұрыстаған кезде, мысалы, арақ ішіп жүрген маскүнем адам бір күнде арағын қойып, дұрыс өмір, здоровый образ жизни жасап кеткен кезде адамның серотонин өте қатты көтеріледі. Ол ғылыми дәлелденген нәрсе. Темекіні қойған кезде серотонин қатты көтеріледі. Жаман қылықтарыңды, в общем, бір жаман нәрсеңді көтерген кезде серотонин атқылайды. Ал серотониннан уже сенің өмірге деген құлшынысың, мотивацияң, шабытың осы нәрсенің бәрі ашылады. Негізі адам ең жаман бір қылығын, мінезін, арағын, темекісін бірден кетін қойған кезде адамның қасиеті ашылады. Адамның Алла Тағала өзі бір қасиет береді адамға. Біз мысалы қызығамыз ғой, мынау деген мықты жазушы, мынау мықты ақын, мынау мықты оратор, мынау мықты шешен, мынау мықты әнші деп, иә. Сонда адамның бір маскүнемдігіңді, немесе бір өте бір өсегіңді өзің қоя алмай жүрген, аш көздігіңді бірдеңкеңді қойған кезде жаңағы гүл секілді сенің үстіңнен мынандай қасиет атып шығады. Сенің жасың 50-ге келсін, 80-ге келсін, неважно. Неважно, неше түрлі 60-қа келген адамдар, кефсиді ойлап тапқан кісі вообще 70-те ма, ана ата кефсидің сыртында. Сол кезде қасиет атып шыққан. Сол секілді адам бір нәрсені вау деп жаңағы өзін өзі жеңген кезде, иә, адамда сол қасиет атылатын болып тұр ғой. А ол қасиет сізге денсаулыққа келеді, байлыққа келеді, махаббатқа келеді. Осыны запомните. Это прям золотые слова. И ол өзімнің өмірімнен, тәжірибемнен, айналамдағы адамдарға анализ жасағаннан нақты көрінген 100% гарантия. Вот өзіңіздің өміріңізді бүгін зерттеңіз де, қандай жаман қылығым бар. Өсек айтам, өтірік айтам. И все. Бітті. Осыдан кейін осымен күресем, өлдім, талдым, жыртыл қазақ, осы мінезімді, осы нәрсемді жоқ қылам деп күресіңізші. Соны жеңген күні қасиетіңіз ашылады. Бір өнеріңіз ашылады. Немесе бір кәсіп ашылады. Білмеймін, енді әйтеуір бір қасиет Алла Тағала сізге құйып береді. Сондықтан енді осындайды айтқан кезде елдің бәрі күйеулерімен алысып кетеді. Менің күйеуім арағын қойса ғой, бір кәсіп ашылады. Ешқашан басқамен алыспаймын. Басқа адамды өзгерте алмаймыз да. Тек қана өзімізбен. Фотошоп, фотосет. Мына өте қатты өздеріңізді ұнатпай жүрген, маған Инстаграмдағы фотошоптардың ұнайтыны, мынандай фильтрлардың ұнайтыны адамның серотонин көтереді. Көбісі айтып жатады ғой, қазір өтірік суреттерін қоя салады. Енді өте дұрыс емес, негізі бір Қызылорданың қызының хаты болған баяғыда. 2 жыл бір жігітпен Инстаграмда неткен, общаться еткен, екеуі бір-бірін көрмеген онлайн өмір. Фотошоппен суретін қоя берген, сөйтіп екеуі үйленген. Жігіт бір күнде келгенде қызды алып кеткен, сөйтіп қыз жазады, бетімнің безеулерін күйеуім қазір жек көреді, сөйлеспейді, теріс қарап жатады, сен мені алдадың, бетің осындай гладкий, күшті екен деп фильтрмен сурет қойдың деп. Енді ондай дәрежеге жетпейміз, бірақ самооценкаңыз ноль болып тұрса, жаңағыдай ішіңіздегі адвокатты көтеру үшін мен тіпті балаларыма да айтамын, қыздарыма да. Менің қыздарым өте жаңағыдай папасына тартқан, қан деген жүрмейді екен ғой. Мынандай мен сияқты звезда болғанды ұнатпайды. Бәрі талшында, мама түсірме болды, мен оларды алдап түсірем, пожалуйста деп. Салма Талғаттың өзін 10 жыл әрең осы үйреттім ғой, 2014 жылдан міні қазір қанша 6-7 жыл болыпты. Қазір уже спокойно уже отырады. Басында вообще ұрып, сындырып, вообще жоғал, Инстаграммен бірге вообще құры психологияңды вообще айтпа дейтін ғой. Сонда жаңа қыздарыма айтамын, салыңдар, ұлдарыма салыңдар. Мысалы, мұрным пұшық, көзім қисық, шашым екі тал, құлағым қалқан дегендер өзінің суретіне қарау арқылы, Инстаграмға қорықпай суретті салу арқылы самооценкасы өседі. Мынандай комплекстардан арылады.
мысалы басқа адамдар көреді, лайк қояды, сен уже спокойно реагируешь. Ал енді жаңағындай суретті саламасаң Инстаграмға, сен уже коллективқа, ортаға, бір қоғамға шыққан кезде сөйтіп тұрасың бейтіп. Бұл жерде эффект Матвея деген жұмыс істейді. Мысалы, гуглтетіп осыны оқысаңыздар, эффект Матвея бұл деген психологияда жаңа бай адам байған үстіне байы береді, кедей адам кедейдің үстіне кедей бола береді. Ол жаңағы орыстардың библиясында да айтқан, иә? Кімге байлық берем, соны байыта берем, кімді кедей қылам, бұны кедей қыла берем деп. Басында мен соны түсінбейтін, қалай ол деп, жаңа байға бергенше кедейге неге бермейді деген секілді. Сонда жаңа байдың дофамині, серотонині бәрі бүйтіп ұрып тұрғасын, ол байған үстіне байы береді екен ғой. Ал кедей жаңағы зарлап, жылап, өмірге деген неткен сайын, ол енді обычный психология екен ғой негізі, сол Библияны жазып қойғандарды оқып түсінбейтін, ол неге ол, неге әділетсіздік деп, иә? Сондықтан мына эффект Матфея қалай? Адам жаңағы бір нәрсеге көңілі түскен сайын ол көтеріле береді, көтеріле береді, көтеріле береді. Сосын умение себя похвалить. Негізі жаңағы мені көбісі мақтаншақсың, сен мақтаншақ мінезің ұнамайды дейді. Мен просто өзімді өзім мақтаған түрім ғой. Стористарда оу деп мақтанып жатқан, негізі өмірде ондай мақтаншақ емеспін. Просто жаңағындай өзімді бір кейде бір тәтелер бірдеңке жазған кезде, мені бір хейтерлер сөйлеген кезде жаңағындай ақталған түрім болады, мақтанған түрім, ақталған түрім екеуі бір-бірімен ұштасып кетіп жатады. Ну натура такая, я себя полностью приняла. Өзімді өзім толық қабылдаймын және жақсы көремін. Шын айтамын қыздар, өзім сондай тыпырлап жүрген, сондай прям еңбектеніп жүрген, шынымен мысалы жаңағы ешқандай бәкесіз, көкесіз, тәтесіз өстіп осындайға жеттім десем бәрі айтады, елдің бәрі сенсіз, елдің бәрі сөйтіп жетіп жатыр дейді да. Мен еще больше жеттім. Мен еще больше жеттім. Сондықтан мен айта беремін. Өзіме сол ұнайды. Өзімнің бір ішкі адвокатымды өсіремін. Сонымен, иә, өзімді өзім бір қорған қоямын. Өзіме бір мықтылық деген секілді. Сондықтан бұл серотонинді өсіреді. Асанкамен жұмыс істеу. Қазақ қыздарын біз ана төсіміз шыққан кезде 9-шы класта, 8-шы класта мынандай бүйтіп нет қаламыз да, сутулуться етіп. Содан кейін мына жерге қарап жүреміз, иә. Негізі маған бұны ту мына бір фильтрдің ұнамай тұрғаны көзіме. Нервымды. Ауырту жүреді ғой мына фильтр. Ух ты. Мен шекті фильтрім ғой мынау. Осы да тұрсын давайте. Серотонинді бір көтеріп қояйын, фильтрді көтеріп, иә. Сол енді асанка жаңағы жерге қарап жүру, жерге төмен қарап сүмірейіп жүрудің өзі де адамның бойындағы серотониндарды түсіріп тастайды екен. Сондықтан прям иығыңызбен, егер де жас болсаңыздар, енді мен секілді алты бала туып оны емізіп оны көтеріп жүргенімен ол өзі бүйтіп түсіп қалады. Остеопатқа барамын мен, анда санда мынандай нелерді киіп аламын, нетемін, үйренемін. Сіздер әсіресе жас қыздар, 20-25-те қыздар, прям асанканың курс остеопата алсаңыздар, прям асанка көтерілсе, мына екі жауын бір-біріне тиіп, мына таңертеңгі жаттығулар да оған көмектеседі. Бағана мен былай жасап жаттым ғой, осының барлығы жаңағындай иықты көтеріп жүру, асанка, бұның барлығы жаңағы серотониндарды көтереді. Сосын тағы бір нәрсе, бұл үстемділік, қалжыңдау. Жаңағы біз көбінесе қасымыздағы адамдар, особенно біздің қазақтың қоғамында үстемділік деген басым. Даже күйеудің өзі әйелін сондай бір давит етіп отырады. Үстемділік, ой жаңағы мен сені алмасам баяғыда жүрер едім Нарынқолда, картошканың мешогын киіп алып, ана бір таудың басында қой бағып жүрер едің, ой сен деген. Біз қасымыздағы достар достарды кім кімнен кішкене жағдайы жақсырақ немесе мықтырақ немесе күші көбірек, сол адам екінші адамды үстемділікпен басады, иә. Сол үстемділік те серотонинді азайтып жібереді. Не үшін мен айналама өте қатты фильтр қоямын, иә. Мысалы сен звезда бол, әнші бол, сенің қасыңда менің серотонинім түсіп атса, мен уже саған екінші келмеймін. Сен менің досым ретінде болып, бірақ сен мені жаңағындай серотонинімді қасымда түсіріп отырсаң, өй құралай сен деген, немене бұлшылдап таңертең шығып алып секең-секең етіп балабақшаның баласы секілді, уже менің серотонинім түседі. Мен уже ойлаймын, мә шынымен таңертең секірген, мен ойладым ғой жаттығу, мен қыздарды көтеремін, мен бүйтіп деп шығып алдым, аман бір звезда немесе менен кішкене үстемірек, менен ақшасы көбірек, менен звездалау, менен мықтылау, который мен оны жаңағы дос деп қабылдаған адам маған жаман сөз айтса, мен
келесі жолы жоламаймын деп адамға. До свидания деп, біздің өзімізге жау алыстан керек емес, үйдегі енемізде, үйдегі күйеуімізде біздің серотонин бізді түсіретін номер один адамдар. Енді соған қарсы эффект, жаңа мен секілді, егер де достан енді жаңағындай үзіліп айырылып құтыласың, иә, уже ондай адам постоянно сені үстемділік таныта берсе, сені сөздерімен ұра берсе, кекете берсе, мұғата берсе, сен уже оның адаммен следующий раз араласпайсың. Ал енді үйдегі күйеумен, енемен қайтеміз, иә, қалжың, әзіл. Мен ана драманы комедияға айналдырыңыздар дегенім, жаңағы резко түсіп кеткен серотонинді фук еткізіп ұшырып жіберетін, ол әзіл. Мысалы, неге біз Тұрсынбекті жақсы көреміз? Себебі серотонинымыз атқылайды. Тұрсынбектің эфирлерін көрген кезде, қалжыңдарын, ирониясын, әзілін көрген кезде серотонин атқылайды, YouTube-тан қараймыз да қуанамыз, иә? Сол үшін күйеуің саған айтты ма? Мысалы, мен бұны баяғыда оқып, осыны өміріме тәжірибе жасағам. Мен басында бір 3-4 жыл қиналдым күйеуіммен. Мен обычный қазақпын, тоже күйеуім сіздердікі секілді. Ана өзінің, ол өзінің бір комплекстарын жамағысы келетті. Ой, сен деген жаңағы бұтың қисайып, баяғыда мен вообще неше түрлі 100 қыз артымнан жүгірген кезде саған осы деген секілді бірдеңелер айтқан кезде қарсы. Бірақ оны да ренжітпейтін, өзіңнің серотонинді көтеретін әдемі қалжыңдарды тауып алу керек. Винни-Пух сияқты вообще томпайып келген ме, вообще где я хожу, там и везде хорошо. Мен жүрген жердің бәрі гүлденіп кете береді. Жаңағы ана жолы бір кісі айтады ғой. Төркініме кетіп қалып, ұрсып қайтып келсем, енем деген ит құсап қайтып келдім деп айтты деп, иә. Қайтқан малда береке бар аже. Міне, осы енең сенің серотонинің түсірді ғой, итсің сен деп, иә. Ит сияқты қайтып келдің, чортсың сен. Қайтқан малда береке бар. Всё. Серотонин қайтадан көтерілді. Мен вообще берекелі адаммын, вообще қарсы алыңдар мені. Любой кезде серотонинді атқылайтын, енді менің күйеуіміз екеуміздің арамызда сөздер өте көп, просто енді оны ұяламын да, жаңағы чай ішіп отырған адамдар, атасы мен енесімен чай ішіп отырған адамдар, иә. Любой адам интеллектуалды түсірді ма, мультфильмнен бір персонажды алыңыз, өзіңіздің өміріңіздегі бір көрген киноларды алыңыз, сразу сол да, драманы комедияға айналдырып жіберіңіз, иә. Прям любой жерде, любой неде прям нені, например, ең бір маған өліп күлетін нәрсем, бір достарымызбен, бір кісі маған хат жазды, достарымызбен тауға бардық деп, мен осы әңгімені бір онлайн сабақта ма, эфирде ма айтқан кезде айтып, маған жазып жіберіпті. Тауға бардық деп, 9 май ма бірденке, жаңағы бәріміз шашлық жасап, достарымызбен бәрі 30-дағы 25-тегі бір-екі баланы құшақтап алғанбыз дейді, шаужымыз дейді. Бір кезде таңертеңнен дейді, бір күйеу мен әйел быт-шыт болып ұрысты дейді. Быт-шыт екеуі бір-бірін қызғанды, бірденке жаңағы немет майовкамыздың быт-шыты шықты дейді. Әйелі вино ішті, күйеуі арақ ішті, общем, екеуі бір-бірін төбелесті, ұрды, бүкіл тұқым, жаңа достардың бәрі бірін-бірі ажыраттық дейді. Ана майовкамыздың вообще қорасы шықты дейді. Сөйтіп кешке дейін әйтеуір ұрды, дұрды, шу, бірден ке. Сонген бір кезде әйтеуір естерін жиды, сағат 4-5 уже әлі кеш батқан жоқ дейді. Бой болды, кетеміз деп. Бәріміздің көңіліміз түсіп кеткен, аналар енді ажырасып кете ма деп, олар бала шағасын жинап, жаңа қазан тамағын жинап, машинелерін отырып атқанда, жаңа әйелі айтады дейді, а, все, давайте, друзья, цирк шапито уезжает деп. Енді ана жердегі күлкіні дейді, бәрін сыпырып кетті дейді да. Мына серотониндарды көтеру, жаңағы нағыз уақытысында, жаңа Тұрсынбектің әзілі секілді, нақты сол сенің іріңдеп, ағып, қанып тұрған тұсыңа түскен кезде, дәл түскен кезде сол әзіл адамның шынымен серотонин атқылайды. Жаңағы енді ол қыздың хатын былай ұмытып қалдым, бірақ айтады да, жаңағыдай быт-шыт енді целый день қырғын болып, екеуі бір-бірін уже ажырасады, бітті деп, уже ана соттың несін көріп атқанда дейді, как будто ана бір ауылға цирк келеді ғой дейді, мынандай домалақ қып ауданға, қалаға шатырын тігеді, сосын ол шатырды жинайды. Шынымен дейді, аналар дүниесін жинап, төсегін, көрпесін жинап, машинасына тиеп, баласын тиеп, қазанын салып, ал енді кетіп бара жатқан ана бәріміз сүмірейіп аналарды қоштасып тұрмыз дейді, енді ажырасып алыңдар, енді бірдеңкесі болар, мәнсіз сөйте әйел дейді, түк болмағандай терезеден дейді. Все, давайте, гуляйте дальше, цирк шапито уезжает деп. Енді сондай бір моментінде, в нужное время, в нужном месте айтыла қалған нәрсе, енді бүкіл адамның жанын жадыратып жібереді. Жаңағы түсіп бара жатқан интеллектуалды комплекстарың бәрі оянып, сондықтан мен көп жағдайда жаңағыдай күлкімен, ирониямен,
өзімді өзім, енді мен енді мультяшкадан өзімнің неше түрлі аттарым бар. Күйеуіме де, өзіме де, үйдегілерге. Просто оны қазір мынаған біреу қиып алып ертең құралай осыны екен деп айтуы мүмкін. Мультяшкалар бар, неше түрлі жаңа персонаждар бар, неше түрлі. Прям ставьте кейіпкер, живите играюще, күліңіздер, өзіңіздің сол состояниеңізге, беспомощный, безалаберный, хаос сол состояниеге прям айта қойыңыздар. Бұл жерде маған Александр Свияш өте қатты ұнаған. Енді ол мықты ұстазым, кеше жаңағы айтыватсыздар ғой. Бір күн Шамиль ұстазым, бір күн Наталья Правдина. Менің ұстаздарым өте көп. 20 жыл оқымаған адамым, тоқымаған, бармаған жерім баспаған, аяғым тимеген жері қалмады, иә. Сонда Александр Свияш деген кісінің кітабы бар. Советы брачующим, забракованным и кто хотят забраковаться. Сол кітапта жазат именно мына адам басына қалпақтар киіп алу керек деп, иә, жаңағындай өмірі күйеуінен таяқ жеп жүретін, көзі көгеріп бычыт шығып жүрген әйелді инвалид семейного фронта. Өзіңізге постоянно сонына шешесіне барып, түркіне барып жылап, құлап не жүретін әйелдер, вот ты инвалид семейного фронта. Жаңағындай контролерларды, мықтыларды дышать по моей команде. Один умный в стране дураков. Жаңағы сондай-сондай бір әзілмен, сатирамен вообще драмаңызды комедияға айландырыңыздар. Менің стористарымда мен кеше де мысалы осы нәрсені істеп жатырмын, иә. Енді әзіл көру, қалжыңдау, негізі күлкінің өзі, күлкі терапия, ол серотонинді көтереді. Негізі өзіңіздің ұнайтын адамдарыңызбен қалжыңдасу, күлкі сыйлау бір-біріне, оландай бір ренжітетін бір жаман әзіл емес, бірақ қуантатын. Мысалы маған Тұрсынбектің әзілдері шынымен өте қатты ұнайды. Настроением түсіп кеткен кезде КВНщиктардың, кейбір біз неге мына вайнерларды көреміз, себебі біздің өмірімізде серотонин жоқ. Күйеуден серотонин алмаймыз, өзіміз серотонин алмаймыз, өзіміз өмір страдать етіп жүреміз. Содан кейін біз мына вайнерлардың сол сека вайн бірдеңке дегендерді көреміз де ха-ха-ха серотонинімізді көтеріп аламыз, иә. Сонымен уақытымыз өтіп кетеді. Ал енді осы серотониндарды саналы түрде алуға, өзіңе құр жатып қылжақтап деп вайн көріп жатпай, керісінше өмірден туралуға тырысыңыздар. Енді күннің өзі серотонинді көтереді дейді. Мына түнде керісінше, мына түнде жүретін адамдар болады ғой, бір түнімен жұмыс істейтіндерді айтпаймын. Жұмыс істеп жаңағы медсестра, врачтар, түнде пожарниктар өзінің официально жұмысын істеп ақшасын тауып, оның энергиясы өзі жаңағыдай дұрысталып жатқан кісі. Кейбір құр жаңағы бір прямой эфирлерде отырып, түнде инстаграмдарда отырып, немесе құр түнімен жаңағы арақ ішіп казиноларда бірдеңкелерді жүретін адамдардың серотониндары өте төмен түсіп кетеді. Оны сразу ол байқамайды, негізі көп нәрсеге уақыт өте келе ғой. Содан кейін біраз уақыттан кейін оның серотонині түсіп, маған уже адамдар келді. Кешірім сұраймын, енді бір минут мен барып жүгіріп барып есікті ашып келемін, үйде өзім жалғыз едім. Сондықтан осы күнге шығу, бақытты болу, қуану, бұның бәрі адамның организммен үндестігі. Адамның өзіне түсінуі, мен мына бүгінгі фильтрлармен вообще нервім ауырып отыр. Бұл неге светтен ба, немеге бұлдырап отыр. Ал енді серотониндардың қалғанын, жартысын еске түскенін тағы да жазармын. Түсінген түсініктеріңізді комментарияға жаза отырыңыздар. Ғажап дәптер серотонинді көтереді. Мына ғажап дәптерді сіздерге бір көрсетіп қояйын, күнделікті таңертең толтыру. Мен кеше Шамильдің семинарына, прямой эфиріне дайындалған кезде 2016 жылғы Шамильдің осындай дәптерін толтырған, полностью толып кеткен, просто менде ана неде тұрған. Соны оқыған кезде вообще таң қалдым. Өзіме керек ақпараттың бәрін осы жерге толтырып жазып қойдым.
қазір, ой, қазіргі өмірімді үш жерге толтырып жазып қойыппын. 31 январь 2016 жыл деп датаны жазғам. Сол датаның астында не жазылды, осының барлығы менің өмірімде бар. Сондықтан ғажап дәптерді толтырыңыздар, осы ненің астына кітаптар деп номерларды беріп қойдым. Құралай ханым шоурумында бар, күнделікті миды жаттықтыратын, серотониндерді көтеретін, бұл жаңағы толтыру, жазу, үміт ету, иә. Ал енді мына жұмыс дәптер, бұл 1.5 теңге тұрады, бұның ішінде дұғалар. Жұбайлар дұғасы, тілеу, дұға тілеу, осының барлығын жұмыс дәптерді алып жұмыстансаңыздар, мына бақыт гормондары сізде атқылап, дофаминдер атқылайтын болады. Кәнде бақытты болып жүресіздер. Негізі ана бақыт дұғасын оқып, ширк жаңағы сен бірден кестеп жатсың, елдер деген ажырасып кетіпті, өйтіп кетті деген, білмеймін енді қайдан шыққан әңгіме екенін, не екенін енді түрлі әңгімелер болып жатыр, бірақ менің шырылдап айтып жүретінім, осы өзіңіздің психологияңызды дұрыстаңыз, өзіңіздің миыңызды дұрыстаңыз, бақыттың гормонын атқылатыңыз. Иә, сол үшін ғана бақыт дұғасын оқыңыз деймін. Бұл бақыт дұғаларының барлығы менің мына жұмыс дәптерімде бар. Жұбайлар дұғасы, дұға тілек, осының барлығы бақыт дұғасы. Бақытты болу үшін оқылатын бақыт деп менің айтып жүрген әңгімем осы. Ал бисмилля рахман рахим, біздің үшінші оязық, боязықтан кейінгі тілегіміз, таңғы тілегіміз, Алла Тағалам сіздерге бақ берсін, байлық берсін. Армандарыңыздар, армандардың барлығы орындалады. Тілектеріңіз қабыл болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Ұл сұрасаңыз Аллам ұл берсін, қыз сұрасаңыз қыз берсін. Үй сұрасаңыз үйлі күйлі қылсын. Өмірлеріңіздің барлығы мәнге, сәнге толсын. Кеткендеріңіз келіп, кемтіктеріңіз түгенделсін. Бақ, береке, байлық тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әумин, Аллаху Акбар. Жаңа апта, жаңа ақша сыйласын. Сау болыңыздар. Әлем сізбен әдем болсын.